Қасиетті Рамазан айы көзді ашып жұмғанша өте шықты. 30 күн ораза мен құлшылығымызды құнарландырып алғандай болдық. Бұл тәрбие айында нәпсімізге тоқтау салып, өзімізді де тәрбиелеуге мүмкіндік туды. Аллаға сансыз шүкірімізді айтамыз. Осы айдың құрметіне елімізде де биыл көп деген игілікті істер, ізгі бастамалар орын алды. Бұл ретте Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының атқарған жұмыстары ұшан теңіз. Осы орайда еліміздегі бір аядай ғана ауылдың атқарған жұмыстарына, жақсы айда қолға алған жақсы бастамасына тоқталып өтуді жөн көріп отырмыз. Бұл Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданындағы Тескенсу ауылдық мешіті. Бисмиллахиррахманиррахим. Кул хуаллаху ахад. Аллаху ас-самад. Лам йалид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуван ахад. Бұл шағын ауыл, мешіті де үлкен емес, бірақ биылғы қасиетті айда атқарған жұмысы ауыз толтырып айтарлықтай. Бас имам Серік Әкімжанұлы Рамазан айы бастала салысымен ауыл тұрғындарының басын қосып, бұл айды ойдағыдай өткізіп алуды жолға қойыпты. Ата-аналармен келісе отырып, балаларының діни сауатын ашатын тегін бір айлық курс ұйымдастырыпты. Нәтижесінде 90 бала курсқа жазылып, 82 бала курстың соңына дейін қатысып, діни сауатын ашқан екен. Енді біздің басты міндет иман ұрпақ тәрбиелеу ғой. Қазіргі қоғамда осы Қазақстанның көркендеуіне, еліміздің оның нығаюына, іргетасы мықты болуына, бір жағынан жаңағы керегесі мықты көк туымыздың қиямет күнге дейін желбіреп тұруы үшін қазір бәріміз соған дұға жасап, біріншіден атсалысып жатырмыз ғой. Енді мешіттердің бәрінде қазір осы діни сауат ашу курстарын өткізіп, ауылдың жастарын мына дін жолына бағыштау мақсатында біраз шаралар жасап отыр балалар. Қаладан шәкірт оқытатын ұстаз бала алдырдық. Соның арқасында мына 82 бала оқып, мына жерден тәлім тәрбие алып, исламға кәдімгідей жол салып кетті деген мағынада болады. Бізді қуантқан тағы бір жайт, биыл діни медреселерде білім алып жүрген студент жастар алыс шалғайдағы ауылдарға барып, мешіт қызметкерлерімен бірлесе жастардың, жалпы жамағаттың діни сауатын ашуға үлес қосып жатыр екен. Солардың бірі мына Сұлтан есімді азамат. Мен осы Алматы қаласында Алатау деген медресесінде оқимын. Осы бір айлық Рамазан айында тек Алла ризалығы үшін, басқаның көңілі үшін емес, тек бәріміз өткен Алланың сауабын үміт етеміз. Алланың сауабын үміт етіп, Рамазан айында барынша осы балаларды жинап, бір әріп болса да, яғни жай айда бір әріпке 10 сауап жазылса, Рамазан айында 7 еседен 700 есеге дейін барады. Сол сауапты басқалар мақрұм қалмасын деп, ата-аналармен барынша тілдесіп, ата-аналарының өз рұқсатымен балаларын оқытып, осы мешітте тәрбиелеп жатыр. Бір ай бойы білім алған оқушылар айдың соңында алған білімдерін қорытындылады. Мешіт қызметкерлері білім алушыларды ынталандыру мақсатында тамаша ойыншықтар алған екен. Ал берген тапсырмаларды бұлжытпай орындап, жаттауға тапсырған Құран сүрелері мен дұғаларды толық жаттап, айтып берген оқушыларға бағалы сыйлықтарды да табыс етті. Біздің бет бұрысымыз бері қарай енді жастарды үйрету, қазір үйретіп жатырмын жастарды да көп. Соңғы мен не айтамын, мынау 30 күн міне осы жерде мына жастар, әсіресе біздің жастар көп не ауыз ашар беріп жатырмыз. Бүгін тағы ғана бір класты балалар келіпті, ауыз ашар беремін деп. Сол мына мешіттің алдына көп балалар келіп, биыл нелерді, навестерді сап, өте көп көмек беріп жатыр. Ол жағынан мен өте риза болып қалдым. Тескенсу ауылындағы тағы бір игілікті бастама Рамазан айының құрметіне дүкендердің барлығында алкогольді ішімдіктер сатуды тыйған екен. Мұны ауыл әкімшілігі тікелей өз қадағалауына алыпты. Жалпы мына жастардың руханиятқа бет бұруы жақсы. Сонымен қатар мына қасиетті Рамазан айында ауыл имамымен бірлесе ауылдың дүкендеріне жаңағы арап-шарап сусындарын сатпауға үндеу жүргіздік. Соның арқасында қасиетті Рамазан айымыз тыныш өтті. Рамазан айында тоқтатамыз. Мүлде неше жыл болды, тоқтатамыз. Табысты арақсыз түсіруге болады. Басқа сатан дүниеде бар ғой, Құдайға шүкір, Аллаға шүкір. Чай, тұз, сіріңке, нан мен ақ күніміз көріп жатырмыз, Аллаға тоба. Тескенсу ауылындағы жақсы айдағы жақсы бастама атты игі іс-шара көпке үлгі боларлықтай ақ бастама екен. Еңбектеген баладан еңкейген кәріге дейін ізгілікке бет бұрып, діни сауатын ашуға, иманын көтеруге қадам басып жатуға көңілге қуаныш ұялатты. Елімізде әр ауыл, әр елді мекен осындай игілікті жолға бет бұрса, болашағымыздың баянды, дініміздің қуаты күшті болатынына сеніміз күшейді ардақтағайын. Алла жақсы іске жаршы болуға нәсіп етсін. Арман Серек,
Думан Дәулетбағұлы асыл арна.